Криштиану Роналду тағы да бір рекордтың мұртын бұзды. Ал Челси командасы болса жоңғарлар отрядын жинап жатыр. Сәлем достар, сіздермен бірге Санчо футбол арнасы. Бүгін біз сіздермен бірге футбол әлеміндегі соңғы жаңалықтарды талқылайтын боламыз. Криштиану Роналду тағы да бір рекордтың мұртын бұзды. Бұл жолы футбол әлеміндегі емес, бұл жолы YouTube әлеміндегі рекордты бұзды. Яғни кеңінен тарқап айтатын болсақ, бір тәулікке жеткізбей 22 миллион подписчик жинаған алғашқы адам және 6 сағатта алтын батырманы алған жер бетіндегі жалғыз адам болып саналады. Осылайша Криштиану Роналду бір мезетте бір рекорд емес, 2 рекордты бұзып отыр. Браво, Криш, браво! Ал Криштиану Роналду рекорд жанатып жүрген кезде лондондық Челси болса трансферден бас ауырып мензем болып жүр. Кеше ғана Жоау Феличті 55 миллионға алған Челси командасы 46 игрокпен мал болып отыр, короче. Шынын айтқанда мал болып отыр. Челси фанаттар ренжімесін, қатты айтсам, бірақ мынау Тодд Боулидің істеп отқанына Челси фанаттар өзі риза ма, әлде риза емес пе? Тым түсінбедім мен. Челси командасы Тодд Боули келгеннен бері 1,5 миллиард ақшаны трансферге жұмсапты. Ал ойыншы сату бойынша 150 миллион ғана табыс тапқан екен. Дәл қазір Челси командасында 46 ойыншы бар. Оның тең жартысы болса екінші командада жаттығып жүр. Осымен мен айтатын жаңалықтар тәмам. Сіздермен болған Санчо футбол арнасы. Сау саламатты болыңыздар.